Жолдағы күтпеген тосынсый. Пришахтинск тұрғыны жолда орнатылған бетонды блокқа қақтығысу нәтижесінде көлігін ақаулаған. Жол жөндеуші жұмысшылар қойған қарапайым қоршау жүргізуші үшін қажетті белгі болып саналмаған. Шығынға батқан жүргізуші сот арқылы әділдік талап етпек ниетте. Фара разбита, получается, бампер, два радиатора, кондиционер, решетка. Ну, все разбито, вот даже сейчас. Все, это замена только нового. Станислав Каманюк шақында басынан кешірген оқиғаны есіне алғысы да келмейді. Барлығы 14-қыркүйек күні кешкі уақытта орын алған. Станислав отбасымен бірге қалаға көлікпен шыққан. Ол Фин кентінен Папов көшесімен жол өтпесінің алдындағы қиылысқа қарай бет алған. Нәтижесінде жол жөндеушілерінің түсініксіз әрекетінен 2 жыл бұрын сатып алынған несиедегі көлігіне үлкен зақым келген. Там стояла машина. Жол бойында майы қызметкерлері барлық жүргізушілерді кері бағытта Папов көшесінің бойымен Пришахтинскіге қарай жүруін сұрады. Мен де солай жасап 50-60 шақырым жол жүрдім. Олар болса жол белгісінің орнына қарапайым жиек тасты қойған. Жолдың ортасында жанармай құю бекетіне қарама-қарсы жерде блок орнатылған. Дұрыс қойылмаған кедергінің маңында ешқандай ескерту белгілері болмаған. Автокөліктің соққысы нәтижесінде бетонды блок орнынан жылжып кеткен. Белгілі болғандай, оған қарама-қарсы бағытта қозғалған басқа көлік соқтығысқан. Станислав полиция қызметкерлерін шақыртып, олар бұл оқиғаны тіркегенін әкімшілік полиция растады. Вот краска вот, от машины, да, вот. Вот она, смотрите. Ну это сейчас он поломанный, а он стоял, ну, ровно вот так вот стоял. Я не знаю, для чего они его поставили. Вот. Коммуналдық шаруашылық бөлімінің ақпараты бойынша, олар МК жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мердігерлік ұйымымен 15-ші магистраль бойынша автомобиль жолын орташа жөндеу шеңберінде 14-ші қыркүйектен 15-ші қыркүйекке қараған түні Папов көшесіндегі 15-ші магистральға шығатын автожол учаскесі жабылды. Аталған аумақта асфальт төсеу жұмыстары жүргізілді. Жұмыстарды жүргізу құқығына берілген ордерге сәйкес жол қозғалысын ұйымдастыру, жол белгілерін орнату, учаскелерді жабу үшін мердігер ұйым жауапты. Аталған жолды жабу туралы бұқаралық ақпарат құралдарында ақпарат жарияланды. Жұмыстарға тапсырыс берушілерден немесе мердігерлік ұйымнан толығырақ ақпарат алу мүмкін болмады. Бірақ мәселе енді автокөлік иесінің қалауы бойынша сот тәртібімен қаралады. У меня нет возможности за свои деньги, например. Менің көлікті өз қаражатыма жөндеуге мүмкіндігім жоқ. Жол жөндеумен айналысатындар жұмыстарына салғырттық танытты. Осының кесірінен жұмысыма бара алмай отырмын. Мен бұл істі жай қалдырмаймын. Станислав адвокат жалдап, істі соңына дейін жеткізуге ниетті. Арман Казбекұлы, Серік Тоғаев, Наталья Заяц, Бесіншарна.